Selametsizler mi kazak eli? Ойлап едім көбірек енді көп аса эфирге шыға бермеспін деп, бірақ шығуға тура кеп тұр. Мен бұл жолдауымды Кәрім Мәсімовке, Тұрғынбаевқа, Малыбаевқа жолдағым келеді. Өйткені 8-і күні мен Дулат Ағаділге ас берген болатынмын. Сол ас бергенде жан-жақтан жер-жерден адамдар келді. Адамдар келіп, онда жан-жағымызбен, Амонмен, төбімізден тронмен қарап тұрды, бірақ тие қойған жоқ, амансау ел тарады. Ел тараған мен үйіне жеткен жерден сен Дулат Ағаділге ас беруіне бардың, сен оның асарына көмектестің, сен соның бейтінің басына бардың деп 100 шақты адамды мынау түрмеге жауып 83 мыңнан штраптап солай жіберген болатын. Енді міне 8-ші күні тағы да, 8-ші ағыс күні тағы да ас беріп едім. Ойпырмай жан-жағымдан милициялар қоршап, мыңдаған адам жиналды. Рахмет, айналайын Дулат. Әр уағыңнан айналайын, әр уағың болса да айбатыңды шегіп, үкіметке назарыңды салып тұрсын. Ризамын саған. Міне енді мыңдаған адам келіп, үйден ас ішіп, тамбасына шықтық. Жан-жағымызда милиция қоршап тұрды. Тамға дейін жүгіріп еріп отыр. Тіршілігіңде де жүгіртіп едің, өлгенде молаңа дейін жүгіртіп апардың. Дулат, мен саған ризамын. Енді сол тие қойған жоқ, сол үйден шыққан адамның бәрін тағы да үйлеріне жеткен жерден тағы да алып түрмеге қамап атыр. Штраптап атыр, қамап атыр. Ол бұл үкімет білмеймін қандай үкімет екен. Молаға барып Құран оқып бағыштаған адамға статья бар дегенді естіген жоқ едім. Бірақ енді міне көресіні көрме, көрге кірмейсің деп мына Тоқаев пен Мәсімовтерден көрдім. Сен молаға бардың, сен Құран бағыштадың деген статьямен адамдарды соттап атыр. Есбол Ерғожинді, Қайрат Қылышбековті, кеше осында келіп кеткен Алматыдан келген жігіттер, Серік Жакинді міне бүгін соттап, соларды өтірік жазамен, өткенде 15 күнге қамаған, міне 14-інде Ербол Есқожиннің сұрағы бітпекші еді, енді өтірік жаламен тағы да үстінен статья қосып 75 күнге жапқысы келіп жатыр Серік Жакинмен екеуін. Бұл не деген масқаралық бұл? Тамбасына барған адамдарды бұлай қыспақ қалды дегенді мен Қазақстанда бірінші Тоқаев пен Мәсімовтен көріп тұрмын. Бұл не деген бетсіздік, көргенсіздік бұл? Енді сонда молдалар не қарап отыр? Ай, тамбасына барып Құран бағыштаған деген ол айып емес. Сонда қандай статьямен соттап жатқанын білмеймін бұларды. Бірақ алды 75 күнге, арты 15 күнге әлі сотталып атыр. Әлі қудалаушылар жетеді. Үйіне барған жерде есіктерінің алдында екі овчарка тұр дейді. Алып кетем сені, қазір алып кетем, бүгін алып кетем, мен сен Дулат Ағаділге бардың деп. Мынау бассыздықтарыңызды тоқтатыңыз, Ербол Есқожинді шығарыңыз түрмеден. Кім Серік Жакинді де, Серік Жакин өте қатты ауыратын кісі. Мынау Серік Асқаровқа да давление күшті болып тұр қазір. Күнде ауырып, күнара күнде скорый шақырып атса да, сен 24 күні Дулат Ағаділдің асына бардың, мен сені ол бейшара барған да жоқ, сен бардың деп үстінен өтірік іс қозғап жатыр. Бұл үкіметтің өтірігі, мына Тоқаев пен Кәрім Мәсімов дегенің 99% өтірік айтады, соның 10% ғана рас шығар, қалғаны өтірік деп ойлаймын мен. Бұл кісілер қалай үкіметті басқарып отқаны әлі түсінбей отырым. Иә, өз күнәсін түсініп кетуді білмейді. Иә, кісіге отырған халыққа покой бермейді. Мен айтар едім бұл кісілерге, орындарыңызды босатыңыздар да кетіңіздер. Серік Жакин мен Ербол Есқожинді тез шығаруын талап етемін.